Жалғастырайық. Балаларға мүгедектік тобы 7 жастан берілуі мүмкін. Еңбек министрлігі осыған қатысты тиісті заң жобасын мәжіліс қарауына енгізді. Егер маңызды құжат мақұлданатын болса, тағайындалатын жәрдемақы мөлшері қанша болмақ? Бұл жайында әріптесім Арай Сүгірбай айтып беруге әзір. Арай, қайырлы күн, көпті мазалаған осы сұраққа жауап бере кетсең. Арай. Я Ануар, еңбек министрлігінің есептеуі бойынша, егер мүгедектік 7 жастан берілген жағдайда, бірінші топқа жатқызатын балаға 65860 теңге жәрдемақы тағайындалады. Екіншілерге 54540 теңге беріледі, үшінші топтағылардың 48026 теңге көлемінде көмек алуға мүмкіндіктері бар. 7 жастан 18 жасқа дейінгі мүгедек балалар үшін мүгедектік топтарын белгілеу. Мүгедек бала 18 жасқа толғаннан кейін тәрбиелеп отырған отбасы үшін мемлекеттік тұрғын үй қорынан тұрғын үй алуға кезектілікті сақтау көзделеді. Сондай-ақ ведомство заң жобасында мүмкіндігі шектеулі жандардың тұрмыс сапасын жақсартуды, жұмысқа орналастыруды, баспана және зейнетақы мәселелерін жетілдіруді көздейді. Мұндай жақсы бастамаға жылдар бойы осал топтардың проблемаларымен айналысып келе жатқан Дүйсенғали Оспановтың өз алып қосары бар. Мысалы, бірінші топтағы мүгедек, бәлен осы диагнозына қарай жаңағын өзінің қойған. Соған қарай бағыттайтын болсақ, сол баланың дамытуға да 16 орталығына жіберу бізге қол жетінді олдар еді. Бүгінгі таңда олай емес, бүгінгі таңда біз общий аламыз, баланы, жас баланы ауыр ДЦП дейміз ғой, детский серебрен. Сол сияқтыға баламыз да оларды бір ортақ 16 орнына береміз. Ол өйткен болмайды, өйткені әрбір 16 орынның өзінің бағдарлы өзінің бір бағыты болады. Осы мына мүгедектік жаңағы 7 жастан берілу сонда пайдалы болар еді. Айта кетейік, қазір елімізде жарымжан балалардың 4 санаты бар. Сол талап бойынша мүгедектік тобы 16 жастан бастап белгіленеді. Ал біз сөз еткен заң жобасы мәжіліс қарауына өткен аптада ғана енгізілді. Енді осы жылдың соңына дейін министрлік өкілдері маңызды құжат бойынша қорытынды әзірлеуі тиіс. Жаңа норма бәлкім келер жылдан бастап жүзеге асуы мүмкін. Менің айтарым осы, қандай да бір өзгерістер болып жатса, көрермендерді құлағдар ететін боламыз. Ануар, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Арай, атқа мінерлерде атүсті қарамай өтетініне кәміл сенеміз.